Осылай тұру керек. Сонда мынау жақсы деген сөз. Одан төмен түсіп кетіп жатса, онда значит что-то не то, бір жерден ауа кетіп. Міне мен бүгін рутин деп жатқан темам осы міне. Аппаратпен сиыр сау. Неге біз аппаратпен сиыр сауамыз? Неге қолмен саумаймыз? Қолмен сауғанда да бір условиялар бар, аппаратпен сауғанда да бір условиялар бар. Екеуі де оңай, әшейін былай сауа салатын нәрсе емес. Біз осылай жүріп жайлап таптық жақсы жолдарын. Біраз біз қиналып жүрдік. Қалай сауамыз деп боқ түсірмей. Ол оңай шаруа емес, әрине сау. Білетін шығарсыз. Біз 10 сиыр сауа бастағаннан кейін, уже күніне 10 сиыр қолмен сауа бастағаннан кейін, амал жоқ аппарат алдық. Енді аппарат алғаннан кейін біз оның қандай рахат екенін көрдік. Әрине ол қымбат дейсіздер, бірақ та ол әшейін тек жұмыс істемеу үшін емес, ол сүтті құнарлы қылу үшін және де таза қылу үшін арналған нәрсе. Енді біз бүгінгі эфирде айтайын деп жатқаным сол. Мен қалай сиырды шелекпен және де аппаратпен дұрыс сау керек екенін айтып жіберейін деп едім. Так, бастай берейік. Аппарат таңдағанда дұрыс аппарат таңдаңыздар. Әшейін аппаратты таңдауға болмайды. Былай да былай жетеді аппараттар. Дұрыс аппарат таңдау керек. Таңдасаңыздар, дұрыс аппарат таңдаңыздар. Себебі әр аппараттар бара бермейді. Кейбіреулер қаттау шығарады, кейбіреулер майлау керек дегенде иіс шығады. Иіс түйсіне, бұл қате. Енді дұрыс аппараттар таңдау керек. Мен бүгін эфирде соны айтамын. Қандай аппарат таңдау керек, оны қалай сау керек. Міне сиыр тұр қасында, как раз сол сиырды сауып көрсетемін. Мынау қолмен сауғанда біз обязательно мынандай марля дейтін осындай тряпка сияқты соны тағамыз шелектің үстіне. Міндетті түрде шелектің үстіне тағамыз оны. Айтпесе оның ішіне боқтар төгіледі. Бірақ марля ол жеткіліксіз. Оның басқа да шаралары бар. Жетеді. Қаншама шаралары бар. Ал аппаратпен сауғанда аппарат мынау стакан дейді. Бұны стакан дейді. Бұл стакан дейді, келіп тұрады. Бұның ішінде дым боқ түсе алмайды. Главный манағы сосокты жуып қою керек. Енді аппаратпен сауғанда аппаратты дұрыс таңдау керек. Қазір қалай аппаратты таңдайтынымызды айтып кетейін. Бұл ең маңызды жер. Ең маңызды дей алмаймын. Маңызды жерлер. Сіз қосыламыз деп тұрсыз ба? Қалай қосам мен? Енді міне стакандарды сауғанда мына жақтарды дұрыс жуу керек. Міне аппаратты таңдаймыз енді. 40-50 ПК дейді. Мен сізді приглашать етіп үлгермедім. Если что, тағы да приглашение жіберіңіз. Мен істейін. Если пайдалы нәрселерді бөлісе алсаңыз, приглашение жіберіңіз, бірге сөйлейік. Мен де көп әңгімем болмайды. Бітіп қала береді. Короче, міне мощность 40-50 ПКА болу керек. КПА. Ол не істейді? Желінді жақсы ұстайды. Желінді, сор жібермейді, қинап. И сиырға ол жақсы. 40-тан 50-ге дейін. Сосын аппаратты қосқанда, мынау важно. Оны қазір айтам кейін. Сосын мына стакандар. Мына киілетін жерлері нағыз. Олар жұмсақ болу керек. Мына ішінен кейбіреулер қатты болып тұрады, кәдімгі қатты. Мынау кәдімгі жұмсақ ішін. Онымен арнайы дұрыстап уточнить ету керек. Қалай деп. Әрине специалист емеспін, бірақ шамамен білем. Енді тағы да бір нюанс. Бұның міне 2 сауатыны бар. 2 сиырды бірге сауат. Мынау бірге. Ол да дұрыс. Бір сиыр саусаңыз ысырап болады. Тоққа жаман кетеді. Мынау тоқ почти көп жемейді екеуі болса. Сондай почти тоқ жеу. Енді әр сиыр аппаратқа үйренбейді. И кейбір сиырлар наоборот аппаратқа жақсы тұрады.
бізде болатын еді жаман сиырлар. Енді біз аппарат новыйдан алғанда біз ойлайтын едік, қалай не істейміз, қалай аппаратпен сауамыз. Аналар жырбандап тұрған сиырлар мынандай машинадан қалай үркімейді деп. Нормально, пойдет, нормально тұрды. Қайта, тыныш. Кейбіреулерін қолмен сауатын едік, олар тыныш тұратын еді. Әмин. Кейбір сиырлар сауғанда тыныш тұрады, бірақ олар аппарат киілгенде шош жырбандап істеп тұрады, қорқып тұрады. Ондай жындылары болады арасында. Әртүрлі сиыр, әр сиыр әртүрлі. Аппаратты мен бұны 4 жыл алдын алғанда 200 мың кетті ғой. Қазір 300 мың тұратын болар. Жоқ, мен 200 мың 180 мың қалдым. Бұл қазір кеткен ғой. Нормально 300 мыңға барған болар. Бірақ негізі бұл турецкий аппарат болған соң, олар көп бұлай кризиске реагировать етпейді. Бұлар көп бұлай бағалары өспейді қалған заттар ұқсап. Және де бұл жерде бағаға емес, көбінесе качествоға мән берген. Сиырдың қайына, адамның қайына ондай көп мән бермеген бұл жерде. Адамның қайына жайлап мән бере бастады, мыналарын бүйтіп бұратындарына, ашып жабатындарын ыңғайлы қылып, мынау басында ыңғайсыз еді мыналар. Мынау ескісі, мынау сылып қалғанда ауыстырған, мыналар ыңғайлы қылып. Бұны да фирменный қылып аламыз, бұзылып қалған запчастьтарды. Бұларды ешқашан базардан алмаңыздар. Базардағылар мына келмейді, не болады, проблемалар көп. Братала, мына фирменный алыңдар. Мына аппарат қандай фирмадан алдыңдар, сондай фирмадан алғандарыңыз дұрыс. Енді сіз анау тағы да бір кішкене өздеріңіздің советтеріңізді айта алатын болсаңыздар, приглашение жіберіңіз. Мен сендерді приглашать етейін, сендер де өздерің советтеріңізді айтыңыз. Енді ең бірінші бастай берейік сауалды. Қазір ең біріншісі біз жуу керекпіз, дұрыстап тұрып, міне баклажкамен жуамын мен. Мынандай тесік қойдым, басын ыңғайлы болсын деп, су көп кетпеу үшін. Бүйтіп жуай беремін. Оны жақсылап тұрып жуамыз. Бұның желдері кір болады. Сосын әр сиыр бүйтіп тыныш тұра бермейді. Оған арнайы бірдеме ойластырған. Ол да біз сол фирмадан алдық, аппарат алған фирмадан. Аппарат алған фирмадан алдық. Ол фирмада бәрі качественный. Керемет. Сосын, міне, қазір қалай біз бұлай марлясы шелекпен салғанда мына бұлай марляны тағамыз. Мен әдейі тақпадым, чтобы көрсету үшін сендерге. Мынандай резинка болады, міне. Резинкамен байлаған, дұрыс жіппен байлайтындар бар, ол қиын жіппен байлау. Енді міне жіппен байлағанда ол ішіне түсіп кетуі мүмкін, ол проблемный, короче. Міне, білесіз ба? Сіз сауып жүрген жоқ болсаңыз, мен айтайын. Кейбір адамдар боқ түсіп кеткенде кәдімгідей қолмен алып жібереді бар ғой. Бүйтіп аккуратно алуға тырыспайды. Жаңа талашып қолын батып алып жібереді. Сонда ішіне қанша боқ кетеді, айтайыншы. Жаман ғой. Сол үшін мынандай марляны тағып ап, сауай бересің. Сауай береміз. Міне бүйтіп тығып жан-жағын. Енді мен қазір саумаймын, себебі аппаратпен сауайын деп отырмын бәрібір. Бірақ түсіндіріп кетейін. Ана жақ көрінбейді. Міне сауғанда қатты тартпау керек желінді. Мен байқаймын. Мен өзім сауып жүргенде қиналатын едім. Сауам. Ана бітіп кетеді қолым. Біреулер келеді. Еще жаңа балдар ғой. Олар сауды да ондай білмейді. Келеді. Пытыр. Қолдары да шашамайды. Сүтті көп шығар. Әрине, үйренген дұрыс. Үйренбесеңіздер, ол әрине қиын болады.
Ал одан кейін уже жайлап үйренеді қол. бір аптада қиналатын шығарсыз. Кейбіреулер келіп пытыр сауат. Оказывается, олар тартпайды төменге. Тартқанда сиырдың сүті тартылып қалады. Сол үшін олар бүйтіп сауат. Міне, бірінші үстінен бастап қысады, сосын төменге қарай. Жайлап немесе мынау жақсылап тұрып майлап, бит жайлап. Қатты баспай. Қатты бассақ, уже тарта бастаймыз, сосын сүті кете бастайды. Және де әр сиырды сауған сайын марляны жуып тұрған дұрыс. Жуып тұрған дұрыс дегенде обязательно жуып тұру керек. Жуып тұрмасаңыз ол сүттер аши бастайды. Сауғанда сүт обязательно одан өтеді шайып, сосын жер аши бастайды. Және де марляға боқ сынып қалады. Кірлері сынып қалады. Олар барады да ішіне қарай жуылып тамшылай береді. Жарайды, аппаратты бастай берейік. Қазір көрсетемін мен сіздерге қалай сауатынын. Жалған қалай. Енді біз анау аппарат ілініп қалмау үшін бірінші антибрик тағып алу керек. Антибрик дейтін мынандай. Әшім майсықпаған темір болып көрінеді жаңа адамдарға, бірақ білетін адамдар бұны дейтін алтын қылып бағалайды. Осылай тағады оны. Енді қосамыз. Көтеріліп жатқан жоқ, мен аларды ұмытып кеттім тағуды. Ешқандай тесік қалмау керек. Тесік қалып қойса бітті. Аппарат жайлап күйе бастайды. Оны тесігі бар ма жоқ па тексеру үшін әшейінде қоса салып, дауысына қарай істеуге болады. Міне, қазір. Уағалейкумассалам. Жоқ, танымадым, кім боласыз? Даниал дейді. Ерліканың баласың ба? Ерліканың баласың ба? Міне қосамыз дейді. Мынау жоғары көтерсе, мына төртке, бесті арасында тұру керек, сол белгіленіп тұрады. Мына бұл педометр дейді бұны. Бұл жеткенде, мына определенный жерге жету керек. 4 пен 5 арасында тұру керек вакуум. 4 пен 5 арасы. Қазір жақындатып көрсетейін. Бір жерден ауа кетіп жатыр. Ал наоборот, асып кетіп жатса, значит, бірде бітеліп қалған. Оны полный тексеру керек. Ондай менде болып көрген жоқ, менде әлі басынан өткен жоқ. Өткен болса, онда айтар едім. Енді кетіп тағайық, бастайық, давай. Төменге түсіріп қояйын мен. Мынандай вакуумный нәрсе болады. Бүйтіп ашқанда кетеді. Оны ашпай тұрып, бірінші мыналардың бәрін бөктеп алу керек дейді. Түріп. Мыналар бөктеліп қалғаннан кейін ауа кетпейді. Мыналарды бүйтіп қысып аламыз өзімізге. Ал кетіп. Ашамыз жайлап. Қалақтағанбыз. Осылай ұстап тұрам. Бұлай іліп алмау керек сиыр. Іліп алсам мынаумен болар. Бітті бұл. Бәрі боққа ұнайды. Сора тұрады боқ. Оған қызық емес, сүт па, боқ па. Ол адам емес, ол сорай береді. Бәрі бір оған. Пытыр шан, ман, бәрі.
Енді сосын айтайын дегенім, салғанда міне, мынаны таққанда абайлап тағыңыздар. Мына жақта шамдарды дұрыстап тағып, мынау желінің айналасында шамын дұрыстап тағыңыздар салатын кезде. Сонда мынау бүйтіп сорғанда шамы кетіп қалмайды. Және де екі адам болып салған дұрыс. Бір адам ар жағында тұрып, екеуін салады. Бір жағында мына екеуін салады. Сонда вообще безопасно. Қазір жағдай болып тұрған жоқ ондайға. Сол үшін мен амал жоқтан өзім салып жатырмын. Әйтпесе бұлай екі адам болып салатын еді. Манағыдай айтқандай, мына стакандардың мына шеттері міне әйнек болады. Мына жақтағы әйнек. Не үшін? Мына жақтан сүт кетіп жатқанын көрсеңдер, мына значит мынаған кетіп жатыр сүт. Мына сүт тек мынаумен жүру керек. Сүт мынаған кетіп қалған болса, значит ол мынау массаж. Зачем? Естіліп жатыр ма? Нормально естіліп тұр ғой, естілмей жатса, мен басқа қазір сауып болған соң айтайын, или алып тастайын мен, сосын айтам. Болды, естіліп жатса болды ғой. Міне мынаумен кетіп жатады. Мынаумен кетіп қалса, ол вакуумға барады. Массаж, мынаның ішінде массаж бар. Бұл агрокайн. Агрокайннан аламыз. Бұны алған, бұны турецкий. Мен айтқандай, бұлар сиырлардың жағдайына қарайды. Бұның ішінде былай, мына стакандардың ішінде былай массаж жасап тұратын нәрсе болады. Бұл массаж жасағанда сиыр одан сайын жақсы бере бастайды. Кейбіреулер білесіздер, сауған болсаң, былай сиырдың желінің үстіңгі жағын массаж жасасаңыздар, қыз сипалап, сүті көп шыға бастайды. Бұның специальный арнайы өзінің массаж істейтіні бар. Мына жақта сосын қарап қойып тұрыңыздар. Мына төртеуін де қарап тұру керек. Төрт жақта да әйнегі болады. Төрт жақта да массаж болады. Біреуіне кетіп қалса осы, мынаған барып, манағы массажға отвечать ететін екі нәрсе бар. Есіп тұрспа тік-тік деп тасылап жатыр. Осылай екеуі бірге істеу керек. Значит, екеуінде де нормальный массаж. Массаж болмаса, сиыр сүт уже бермей қояды. Тарта бастайды, сора бастайды, қыса бастайды. Сиырдың желіні көгеріп кетуі мүмкін, Алла сақтасын. Ол вообще сауғызбай қояды. Бұны мынаған қарап тұрасыз ғой. Бұны мынаған сүт келіп жатыр ма, келіп жатқан жоқ па? Әзірге келіп жатыр мені, жайлап кетіп жатыр. Және де міне бір ұнамағаны мыналар, мына массажға отвечать ететін нәрселер жоқ көте береді екен. Олар мына қазір новыйларына ауыстыруға болады. Біз әзірге ауыстырған жоқпыз. Новыйларында нормально, мына полный ауыстыру керек. Мына отделдің бәрін ауыстыру керек. Енді біз алдықта мынандай хомут дейтін, былай одноразовый пластмассовый хомуттар болады ғой. Солармен қыстырдық. Манағыдай айтқанымдай енді мынаны қарап тұру керек. Екеуіне де салғанда бұл аппарат өзі дауыс шығарады, әртүрлі дауыстар шығарады. Нагрузка болып баратса, уж түсіп баратса, сразу естіледі, құлаққа қатты жаңғыра бастайды, бақыра бастайды. Сол кезде оны сразу алып не істеп тастау керек, тексеру керек тез. Может, мына крышкасы бүйтіп ашылып кетті. Мына крышкасын ашқанда қатты жұлқымаңыздар. Міне мынаны бүйтіп жіберіп қойсаңыздар, міне ашылып кетті. Мынау вакууммен тұрады ғой. Сол вакууммен тұрғанда мынау босайды. Міне аша бересіз спокойно. Мына қинап бытшын шығарып тастауы мүмкінсіз. Так, тағы да не қалып еді? Антибрек шешіп тастайық. Ұмытып кетпеңіздер бұны да. Енді біз ең маңызды сауып болған соң тағы да сүтті бір фильтрдан өткізу. Фильтрдан өткізбесек,
Ол по-любому ішіне қалады бірдемелер. Сосын сүттің қаншалықты, мына аппарат қаншалықты кірден сақтап жатқанын сепаратормен тексеруге болады. Сепаратормен істеуді білетін шығарсыз. Сол сепаратормен істегенде, мана тарелкалардың айналасында кір жиналып қалады. Сол кірге қарайсыз. Кірдің ішін қаншалықты қара аппақ болса, ол значит ол таза. Ол қызыл болса сәл, значит қан кетіп қалған. Бізде болған сондай. Мына жақтарында, мынау труба шлангтың астыңғы жақтарында жиналып қалады сүт. Әр сауып болған соң сол сүтті қараңыздар сразу. Ол сүтте сәл қызылдау болып тұрса, значит қан бар. Қан болса, ол уже жарамайтын сүт. Оны майға жіберуге болады, майда өткен себебі жуамыз біз. Сідіктің бәрі кетіп чисто майғалы. Қалған бәрін төгесін. Творогты біз бұзауларға береміз, жемге араластырып. Ал осы майды енді қолданамыз. Және де сауғанда, майлағанда кез келген май бара береді. Ішкі май бармайды. Ішкі май жарамайды. Сары май болсын, пісте май болсын, солар жарайды. Енді бүгінгі эфирда болды. Сұрақтарыңыз бар болса, қоя беріңіз. Қандай сұрақтарыңыз қалса да қоя беріңіз. Мен жауап беруге тырысайын. Бұл аппараттың дауысы мана қатты көрінгенімен, сіздің басқа аппараттар, российский аппараттарда көбінесе қатты болады. Одан да қатты болады. YouTube'да анау-мынауда көріп атамыз. Біз қалай салыстырып, қарастырып істедік. Қандай фирма? Бұл әртүрлі фирмалардан, турецкий ең мықты, ең качественный фирмалардан жинайтын Агрокайн дейтін. Если что, маған сообщение жазып жіберіңіз. Сол жерде мен сіздерді сол отдел по продажамға жіберейін. Сол жерден барып олармен связь жасап сатып аларсыз. Керек, сатып алатын болсаңыз. Енді сол біз осымен болды. Сұрақтарыңызды қойсаңыздар. Қойыңыз, болды, мен уже басқа айтатын нәрсем қалмады. Сол жазып жіберіңіз, алатын болсаңыз жазып жіберіңіз. Проблема жоқ. Мен сіздерді отдел по продажам жіберем. Сол жерде сіз сөйлесіп, бағасын келісіп көресіз. Ал давайте жақсы. Сүттеріңіз жақсы болсын, сиырларыңыз жақсы болсын. Рахмет сіздерге. Үлкен рахмет.